Елімізде коронавирустық инфекция тіркелген кезде атқарылатын шаралар тізбегі әзірленді. Денсаулық сақтау министрлігі коронавирус елге жетсе, дайын екенін мәлімдей бастады. Мұндай дәдетте бір жоспар деп атайды, ал инфекцияның өзіне келсек соңғы бірер күнде тағы 5 елдің аумағына кіріп үлгеріпті. Олар Әзірбайжан, Эквадор, Ирландия, Монако мен Катар. Ал Қазақстан қауіпті індетке қалай дайындалып жатырмын? Бұл жайында толығырақ айтып беруге астаналық тілшіміз Ербол Тұрымбет қазір бізбен тікелей байланыста. Ербол, кеш жарық, сонымен бір жоспар туралы толығырақ айтып берсең. Армысың, Ерлан би, 6 қаңтардан бері еліміз осы қауіпті індетке қарсы шаралар атқарып келе жатыр. Оның барлығы сырттан, әсіресе қауіп аймағынан келгендерді оқшаулаумен аурудың алдын алуға бағытталған. Ал Б жоспары деген елге індет кіріп кетті дегенді білдіреді. Әзірге бетін аулақ қалсын, ел аумағында коронавирустық инфекция жұқтырған адам тіркелген жоқ. Дегенмен әлемде 88571 адам ауру жұқтырған, оның 2000-ға жуығы осы кеше ғана анықталыпты. Жаңадан тағы 5 елді шарпуынан қауіптенсе керек. Біздің елдің денсаулық сақтау министрлігі бүгін сол бәрімізге қорқынышты естілетін бір жоспары туралы айта бастады. Сөйтіп, тиісті мекемелерге не істеу керектігін жіктеп берді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі, жергілікті атқару органдар, денсаулық сақтау министрлігі мемлекеттік шекарада 1-ші, 2-ші, 3-ші санаттағы елдерден келген және науқастармен байланысты болған адамдарды анықтау, тексеру, тасымалдау және орналастыру бойынша үйлесімді жұмысты қамтамасыз ету қажет. Оған қоса медициналық және карантиндік ұйымдар дайын болуы керек. Індет жұқтырған адамдармен жұмыс істейтін ұлттық қауіпсіздік, шекара, медицина және тағы басқа да қызмет өкілдері керекті қорғаныш құралдарымен жабдықталуы тиіс. Ереке, ал сол вирусты ел аумағына кіргізбеуге мүмкіндік бар ма бізде? Жалпы дайындығымыз оған мұрша бере ме? Енді дайындық шараларына келсек, ол тек ел аумағында емес, шетелде де жүріп жатыр. Егер елімізде қауіпті вирус таралып жатса, ол үшін медицина мекемелерінде 5680 карантиндік орын дайын тұр. Оған қоса қосымша 4000-нан астам орын қарастырылған. Ал шетелдерде отандастарымыз үшін қажетті ақпарат беретін орталықтар мен телефон орталығы ұйымдастырылған. Айта кетсек, осы індет анықталған елдерде 95000-нан астам отандасымыз жүр екен. Ол елдерде жағдай ушыға бастаса, сыртқы істер министрлігі оларды елге эвакуациялауға кіріспек. Әзірге тек індет анықталған елдермен әуе қатынастарын шектеп жатырмыз. Ал билет алып қойған жолаушылардың ақшасы қайтарылады. 5 наурыздан бастап Әзербайжан мен әуе рейстері қысқарады және Иран азаматтарын Қазақстанға кіруіне тыйым санылады. 4 біздің азаматтарға эпидемиологиялық қауіпті жоғары елдерге сапар шегуден қалыс қалу ұсынылды. Айта кетейік, осы демалыс күндері әлеуметтік желілерде үкімет аяғасты жиын өткізіпті. Оқушылар мен студенттер демалысқа ертерек жіберілетін болды дегендей ақпар тараған болатын. Бүгін үкімет жиынында осындай жалған мәлімет таратқандарды жаза күтіп тұрғаны қатаң түрде ескертілді. Әзірге айтарымыз осы. Ереке, сөз өзіңізде. Рахмет, Ербол. Астанадан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Ербол Тұрымбет болатын.